Елордада салынып басталған, кейін ақша жымқыру фактісі бойынша құрылысы тоқтап қалған. Жеңіл рельсті көлік құрылысының жыры бітер емес. Бұл жоба ел президентінің күмәнін тудырып отыр. Дегенмен үкімет пен әкімдік бастаған істі аяқтауды жөн санады. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша осы күмәнді жобаны тексеруді қолға алған жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі жаңа фактілерді анықтадық деп отыр. Проверяется законность и обоснованность размещения в Астана-банк денежных средств. Тергеу жаңа фактілерді анықтады. Қытайдың даму банкінен алынған ақша қаражатын Астана банкінде орналастырудың заңдылығы тексеріледі. Сонымен қатар жаңа қаражат жымқыру схемасы анықталды. 2014 жылы Астана LRT жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жоғары құны бойынша жобалы сметалық құжаттаманы әзірлеуге келісім шарт жасады. Мемлекеттік сараптама белгілеген құны 2,16 миллиард теңге. LRT 4,12 миллиард теңгеге шарт жасалды. Оның 3 миллиард теңгесін мердігерлер төледі. Айырмашылық 412 миллион теңге. Бұл қаражат жалған кәсіпорындардың көмегімен қолма-қол ақшаға айналдырылып жымқырылған. Бір жылға созылған тергеу барысында сол кезде елорда әкімдігінің басшылары Астана LRT компаниясының лауазымды тұлғалары мен жобаны іске асыруға қатысы бар мердігерлік ұйымдардың басшылары анықталып отыр. Алайда агенттік өкілі анықталған лауазымды тұлғалардың есімін тергеу өтпей хабарламаймыз дейді. Астана LRT компаниясын басқарған Талғат Арданға халықаралық іздеу жарияланған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, елордадан.